Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда біз жүгері өсіруден, жоңышқа өсіруден, соя қышқылын өсіруден, сүт өнімін беруден және мал төлдетуден 3 жыл бойы рекорд қойған орталық. Бұл орталығымыз Байсерке Агро деп аталады. Міне, бүгінгі бағдарламамызда осы орталықтың мамандарының ерен еңбегі жайлы сөз етеміз. Жыл сайын рекорд қоятындай бұл орталық несімен ерекше деп отырған боларсыз. Бізді де осы сұрақ мазалаған еді. Міне, орталыққа да ат басын бұрдық. Байсерке Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Алматы облысы, Талғар ауданы, Панфилов ауылы, Арқабай ауылдық округінде 2002 жылы қазан айының 28-ші жұлдызында құрылған. Негізгі бағыты астық, етті, сүтті бағыттағы мал шаруашылығы. Был создан такой центр, который объединяет науку, производство и образование. Бұл орталық үш бағыт бойынша, яғни ғылым, білім беру және өндіріспен айналысады. Осы бағыттар бойынша жұмыс істей отырып, өнімділікті 2-3 есеге дейін арттырдық. Оқу ғылыми өндірістік орталығында Алматы және Астанадағы Аграрлық университеттің студенттері, магистранттар мен докторанттары іс тәжірибеден өтеді. Осы уақытта біздің оқу орталығымызда 1000-ға жуық ауыл шаруашылығы мамандары өз білімдерін жетілдірді. Прошли курсы повышения квалификации более 1000 фермеров. Мал шаруашылығы, ветеринария және егіншілікпен айналысатын шаруашылықта 300-ден аса адам еңбек етеді. Жалпы шаруашылықта 3600 гектар егістік алқабы бар. Соның ішінде 500 гектары тамшылатып суғарылады. Ал 114,5 гектар көп жылдық отырғызылатын жерлер болса, 29,9 гектар шабындық жерлер. Бұған дейін елімізде тамшылатып суғару тәсілін тек жылыжайлар ғана қолданып келген еді. Енді міне тамшылату әдісі егін шаруашылығында енгізіліп отыр. Тамшылатып суғару жүйесінің артықшылығы жердің астымен удобрение. Мынау минералдық тыңайтқыш дейміз ғой, соны біз бірге өзінің қажет кезінде жердің астымен жаңағы тамшылатып суғару арқылы өсімдікке береміз қоректік заттарды. Сөйтіп бұл екінші бағытпен үлкен жұмыстар атқарылып отыр. Мұнан бөлек жаңағы ауа райын зерттеу станциясы дейді. Шетелдікі мысалға 1 миллион теңге тұратын болса, жаңа біздің ғалымдар 300 мың теңгелік дәл сондай аппарат ойлап тапқан. Ол сол аппарат арқылы қай уақытта қандай дақылды, қай уақытта қандай удобрение беру керек, қандай гербицид беру керек, соның бәрін дәл уақытында анықтайтын осындай құрылғылар ойлап тауып жатыр. Соның бәрі біздің Байсерке Агрода қолданылып жатыр. Бұл суғарудың өзіндік ерекшелігі бар. 25-30 сантиметр жердің астына кіргізіліп орнатылған арнайы мына құбырлары. Бұл жердегі жерді айдаған кезде, трактордың соқасы түскен кезде, ол құбырларға ешқандай зияны келмейтіндей деңгейде барлығы ойластырылған екен. Ал енді осы егін шаруашылығында да осы тәсілді қолдану өте тиімді екен. Бұлай қолданатын болса, аз ғана жерден көп өнім алуға мүмкіндік бар екен. Осы тәсілді біз келешекте барлық республикамызда қолданатын болсақ, онда біздің еліміздің экономикасына ауыл шаруашылығы арқылы өз үлесімізді қоса аламыз деген сөз. Жердің астында жатқан құбырлар арқылы суғару өсімдіктің түбіне суды дәруменді толық жеткізуге мүмкіндік береді. Сондай ақ мұнда мүмкіндігі жоғары заманауи дрондар бар. Бір ғана маман әуеде қалықтайтын дронда ұшырып қондырып егістіктің өсу қарқынын бақылап түрлі тыңайтқыштарын шашалады. Қазір бәрі жетілген. Былайша айтқанда қазіргі жаңадан ендіріліп жатқан осы ғылымға енгізіліп жатқан үлкен жаңалық осы бізде сол ғылыми зерттеу институтының мамандары алып келіп осы барлық егістік жерлерді сол дрондармен анықтайды. Ол жерде қандай зиянкестер бар, ол жерде қандай удобрение керек, қандай тағы басқа дақылдарға көмек керек, соның бәрін олар сол дрондарды ұшырып анықтап сол дрондар арқылы соның жұмыс жасау несін кестесін жасайды. Байсерке Агро 2016 жылы 200 гектар жоңышқа алқабының әр гектарынан 12 тонна шөп жинаған. Жоңышқа бір жазда 5 рет орылған. Ал 300 гектар сояның әр гектарынан 50 центнерден өнім алынған. Сондай ақ жүгерінің гектарына 110 тоннадан өнім жиналған. Салыстырмалы түрде алып қарасақ, республикамызда орта есеппен соядан 20 тонна, ал жүгеріден 50-60 тонна өнім алынатын болса, бұл шаруашылық 2 есе артық өнім алып отыр. Бұл соңғы технологияны меңгеріп, біліммен қаруланған ғалымдардың қажырлы еңбегінің нәтижесі.
Қазақстандағы өсімдікті қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтының ғалымдары осы бір тұрған құрылғының ішіндегі жәндіктерді зерттеп өсіріп шығарған. Өсімдікті қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтының ғалымдарының бұл жетістіктері егін шаруашылығын табиғи жолмен емдеуге мүмкіндік береді. Жәндіктер жәндіктерді жейді, олармен күреседі. Ал бұл жердегі тағы бір айтарлықтай дүние ауаны бақылайтын құрылғы. Мына тұрған құрылғы, міне қарайтын болсаңыздар, жел қай жақтан соғып тұр, ылғалдың деңгейі қай жағдайда, соның барлығын зерттейтін шағын осы ауаның температурасын, ылғалдығын тексеріп отыратын, бақылап отыратын аппарат. Ол осы жерде үнемі қосылып тұрады. Осы көрсеткен көрсеткісі бойынша осы егістікке су мөлшерімен беріліп отырады екен. Барлығы автоматтандырылған деуге болады. Орталық соңғы жетілген технологиямен жабдықталғандықтан мұндағы сүтті сиырларды темір робот өзі сауады. Ақылдылығы сондай, желіне сыдаған сиырдың қанша литр сүт беретініне дейін алдын ала біліп алады. Қалай дейсіз бе? Міне былай. Қазір сиыр кірді, бұл сиыр робот қабылдады. Қабылдағаннан кейін бұл сиырды сауға болады. Бұл сиырдың қазір желін жақсылап жуады. Бұл жерде компьютерде бәрі көрсетілген, қай робот қанша литр сүт беретін. Бұл қазіргі сиырдың желін жуып жатыр. Қазір кішкене қоя тұрсақ, қанша литр сүт бергенін көреміз. Міне мысалы көрсетіп отырмын, артқы желіні 2.8 сүт береді, алдыңғы желіні 3.8, 3 литр 2.8. Соның бәрін қосқанда 12 литр беріледі. Бұл робота бәрі көрсетілген, қанша литр сүт берілетін. Аппарат қазір міне желін салды, қазір сиыр сауып отыр. Артқы емшегі, алдыңғы емшегін өзін бәрін тауып көрсетеді. Бұл жерде компьютер бәрін көрсетілген, қай желіні қанша литр сүт берілетін. Бұл жұмыстың бәрін өз атқарады бұл робот. Күніне 60 сиырға дейін қабылдайтын қауқары бар. Бұл роботтың бір сиыр күніне бір 12-15, сол кезде ол күніне 3 рет сауылғанда 45 литр сүт беріледі. Үлкен сиырлар желіне толғанда өз еркімен арнайы жабдықталған орынға бас сұғады. Әрі қарай робот сиырдың ыңғайына қарай бейімделе, желінін жуып шайып, 12 литр сүтін сауып, сыдаған желінін босатып, артынша жуып тазалап шығарып салады. Ал жаңадан туған құнажындардың жөні басқа. Жаңадан туған құнажындар, олар роботқа үйретілмеген. Ол соларды айдап кіргізіп, роботқа үйретеміз операторлар. Құрметті көрермендер, жаңағы робот сауған сүттер дәл осы жерге жиналады. Роботтар күніне 300-ге жуық сиырды сауатын болса, әрқайсының 45 литрден сүт шығады. Ал сол 300 сиырдан сауылған сүт 7 тоннаға дейінгі көлемде осы бөшкеге жиналады деген. Ал бұл жердегі жиналған сүттерді еліміздегі түрлі компаниялар сатып алады. Ол жердегі компаниялар ол сүттен кәдімгі айран, сүт, ірімшік, кілегей, сол сияқты биос өндіреді. Мына тұрған қоражайдағы аша тұяқтардан мол сүт алу үшін қарынын тойғызу қажет. Сондықтан қызметкерлер уақытылы бар жемін солардың алдына тосады. Олар мұнда жеп жалықпаса, аштықтан тарыға қоймас. Бұл жердің сиырлары Канададан алып келген породалары Галштин деген. Галштин. Бұл сиырлар 2013 жылы алып келген. Содан бері бұлардың 600 бас алып келген Канададан. Содан бері бұлардың қазір саны уже 2000 басқа дейін көбейтілді. Әлі болашақта бұлардың әлі саны көбейеді деп ойлаймыз. Бұл сүтті сиырлар болғаннан кейін бұлар көбейіледі болашақта. Енді бір сиырдың салмағы қанша? Бір сиырдың салмағы әрқалай болады. Ең кем дегені 700-800 килоға дейін барады. 708 килоға дейін барады. Ол сиырларды өздеріңіз осы жерде көбейтіп жатырсыздар сонда? Иә, осы жерде көбейтіп жатырмыз өзіміз. Загон деп қояды, мына сыртта көрсетілген, сонда тұрады олар.
Олар мысалға әр сиыр өз суалып кеткеннен кейін загонда 2 ай қайдан тұрады. 2 айдан кейін 60 күн өзі туатын белгілі болғаннан кейін родилка алып тудырып, 10 күн сауып, уызын шығарып, роботқа алып сауады. Нұрсұлтан Назарбаев озық техникамен жабдықталған шаруашылықты аралап көріп, отандық жоғары оқу орындары оқыту үдерісін ғылыммен және өндіріспен ұштастыра отырып, жүргізудің ауадай қажет екеніне баса назар аударған еді. Міне сол себепті болашақ ауыл шаруашылығы мамандары іс тәжірибесін республика бойынша көш бастап тұрған осы орталықта өткізіп келеді. Елбасы өзі айтып жатыр ғой, мына сіздер жоғарғы технологияны меңгерсін деп. Мінекей мына біздің қазіргі жасалып жатқан жұмыстар, әр бұзауға арнайы осындай үйшігі бар. Осы жерде өзінің суын, осы жерде жемін, шөбін арнайылап осып береміз. Және осындай жұмысты біз қолға алып жұмыс жасап жатырмыз қазір. Былай қарап жүріңдер, мынаны көрейік, жүріңдер. Мына аралап жүріп көріңдер. Мінекей мынаны былай суды мынандай қояды. Мына шөпті арнайы мына жерге қояды. Мына жерге мінекей өздерің көріңдер. Мына жерге жем беріледі. Иә, жем беріледі, иә. Сосын бұлардың бәріне өзінің арнайы сүттері бар. Соны алып кеп сүтпен қоректендіреді. Иә, барлық қораларда осындай дайындалған, бұлар өскенше осында тұрады. Мыналардың бәрі жаңадан туылған бұзаулар, мінекей. Туғанына 2 күн болған. Осы бұзауларды осында арнайы әкеліп, осында жемдеп, шөптеп, үйретіп, бастық біз осында үйшіктерді ұстаймыз. 600 студентті біз қабылдадық осы 3 жылдың көлемінде. Биыл осы қазір Қазақ аграрлық Алматыдағы ұлттық аграрлық университеттің зоотехния мамандығы бойынша қазір студенттер бізде практикадан өтіп жатыр. Орталыққа келген студенттер білікті маманның өмірлік тәжірибесінен сабақ алып, инновациялық технологияның тілін меңгеруге әрекет жасап жүр. Байсерке агро өндірістік ғылыми орталығы өте ыңғайлы. Ол жердегі адамдардың таныстыруы, адамдарға деген мәлімдемелері өте жақсы екен. Бұл жерде келіп жұмыс істегім келеді. Орталықта 2 ветеринарлық, патолого-анатомиялық зертханалар, мал азығын зоотехникалық талдау зертханасы, сонымен қатар агрохимия зертханасы орналасқан. Балалық экспресс әдістерді сынақтан өткізу деген зертханасы осы. Біз студенттерді экспресс анализ алуға үйретеміз. Қалай қан алуға керек, қалай проба алуға керек, қалай соны зерттеу, тексеру. Біз студенттерді үйретеміз. Шаруашылықтың озық тәжірибесі республикалық деңгейдегі азық-түлік белбеуін қалыптастыруда оң ықпалын тигізумен қатар, алдағы уақытта отандық ет және сүт өнімдерін экспорттауға да мүмкіндігі мол екенін, жаңа инновациялық технологияны пайдалану арқылы тың табысқа жетуге болатынын дәлелдеп отыр. Данная организация держим такую позицию, что на базе внедрены все инновационные. Біздің негізгі ұстанымымыз ең соңғы инновациялық технологияны қолдану. Оның себебі енгізілген жаңа технология біздің жұмысымызды жеңілдетіп, өнімділігімізді арттырады. Мал шаруашылығының сапасын еселейді. Қазіргі уақытта біз сүт өнімдерін өндіруден, мал шаруашылығымен айналысудан, астық өсіруден барлық республика бойынша рекорд жасап отырмыз. Именно при выпуске молочной продукции или молока сырья. И, конечно же, рекордных урожаев по всей стране. Негізгі жұмылдырып атқан жұмыс біздің өзіміздің мамандар, осы жаңағы ғылыммен айналысып жатқан магистранттар, докторанттар, міне осы жігіттер осында келіп жұмыс жасап жатыр. Осы өздерінің алып кеткен жаңалықтарын, осы әлемде қандай жақсы жаңалықтар бар, соның олар зерттейді, соның ең жақсыларын алып келіп, осы өзіміздің Байсерке агро шаруашылығында соны қолданып іс жүзінде асырып жатыр.